Сәлеметсіздер ме, құрметті оқырмандар, сіздердің назарларыңызға әдеби бағдарлама аясында Рүстем Сауытбайдың «Шоко әлем» атты кітабын ұсынатын боламыз. Бұл қазақ тіліндегі фэнтези жанрында жазылған алғашқы кітап болып табылады. Бұл кітаптың бірінші бөлімі бізге келіп түсті. Бұл кітап бірнеше бөлімнен тұрады. Бұл кітапта бізде ең қызығы, бұл кітапты шоколадсыз жеу мүмкін емес. Себебі бұл кітап жанры бойынша Эля мен Райл атты екі оқушы бала қыдырып жүріп, атасы мен әжесінің ауылына барып қыдырып жүргенде бір қызықты бір оқиға тап болады. Онда өздері табиғат аясына шыққанда шоколад әлеміне тап болады. Бұл әлем, шоколад әлемі дегенді түсінетін болсақ, бұл жерде барлық қала болсын, қаладағы үйлер, кітаптар, барлық ыдыстардың барлығы да шоколадтан жасалады екен. Бұл жердегі бұл барлық әлем шоколадты болғандықтан, жа кішкенте балалар білместіктен үйдің қабырғасын, керекті нәрселерді барлығын жеп қоятын жағдайлар жиі кездеседі екен. Бұл әлемде негізінен шоколадтан басқа да шырын көлі, сүт көлі, тұз әлемі де бар екен. Тұз әлемдік әлемін тұз дейімдер деп атайды. Бұл тұз дейімдер мен шоко әлем екеуі бір-бірімен бағзы заманнан бір-біріне жау болып келеді. Сол Эля мен Райл сол елге тап болған уақытта жа тұз дейімдіктер олар шоколадқа қосатын сиқырлы жаңғақтарды ұрлап алып, шоколад әлемін әуре сарсаңға салып жатыр екен. Сол шоколад әлемінің адамдары, шоколықтар жаңа тұз дейімдіктерден өздерінің жаңағы құпия заттарын әкелуді осы екі балаға тапсырады. Олар сол тұз дейімдіктен әлеміне жеткенше біраз қиындықтарға кездеседі. Біріншіден олар тұз ащы болғандықтан оларға жаңағы балаларды беттетпей тұз атып, жаңа барлық жолдарында өткен барлық жерлерін барлығын тұз атып ащы қылады екен. Бір қызығы, жаңа шоко әлемде ащы деген сөзді мүлде айтпайды екен. Барлығы тәтті жол болсын, тәтті түс көр деген сияқты тілектер тілейді. Тұз дейімдіктер өздері жаңағы осы шоко әлемді тұз қылып, жаңағы ащы қылып өздеріне қаратып алмақшы болады. Бірақ жаңағы балалар өздерінің ақылдары мен саналарының арқасында осы тұз дейімдіктерді жеңуге көмектеседі. Тұз дейімдіктер өздерінің қателерін түсініп, осы шоко әлемге сондай тәттілікті оларды жақсы көруге тырысады. Бұл кітаптың өте қызық, сюжеті де қызық, сондықтан да келіп, кітапханаға келіп оқыңыздар.